Армыстар, құрметті көрімен, тікелей эфирде хабар арнасын жаңалықтары. Сіздермен Сағыныш Әбікей және сурдодырмашы Жанбота Сәрсенбаева. Қазақстан мен Қытай шекара мәселесін шешті. Елбасы Қытайға сапарының қорытындысы бойынша бақ өкілдерімен кездесіп, осындай мәлімдеме жасады. Президент қос мемлекеттің арасында экономикалық әріптестік орнағанын айта келе, арада шешімін таппаған түйткіл жоқ деді. Сапар нәтижесіне де тоқталып өтті. 51 жоба бойынша келісім жасалды. Соның бір автокөлік өндірісін дамытуға бағытталған. Қазақ-Қытай кәсіпкерлері бірлесіп, елімізде 4-ші мұнай өңдеу зауытын салмақ. Оның жалпы құны 2 миллиард доллар болса, тең жартысын Қытай тарапы қаржыландырмақ. Нұрсұлтан Назарбаев басқа да бірлескен жобаларды айта келе, құрылысы қаланатын әрбір кәсіпорынның жеке инвестицияға салынатынын жеткізді. Яғни қазына қаражаты жұмсалмайды. Мы проводим индустриальную инновационную программу свою. 1200 предприятий построили. То есть наша задача построить вторую альтернативную экономику, независимую от сырьевых ресурсов. Ну вот, нефть, газ, упала цена до 30 долларов, и мы остались на бабах. И на металл тоже упали цены, на все виды трудных. Поэтому нам надеяться на эти вот наши ресурсы недр нельзя. Поэтому надо очень серьезно думать, как дальше двигаться и на чем нам добиваться успеха, на чем будет экономика расти. Эти вот 51 проект, из них 4 уже введено, 6 будет введено в этом году, 11 в работе, вот я перечислил 21, уже в работе, на следующий год еще 18. Значит, кстати, надо бы вам, журналистам, отследить, где они введены в строй, чем они там занимаются. Сондай-ақ елбасы ауыл шаруашылығы саласындағы ықпалдастыққа да тоқталып өтті. Бұл ретте Қытай біз үшін өнім жөнелтетін үлкен нарық. Әрі біздің алдымызда 5 жылда агроөнеркәсіп кешені өнімдерінің көлемін 2 есеге ұлғайту міндеті тұр. Ал көрші мемлекетте экологиялық таза өнімге сұраныс жоғары. Особо меня радует, что сельскохозяйственный рынок открывается сейчас в Китае. Раньше они сами себе обеспечили и даже выставляли на внешний рынок сельхозтовары, особенно пшеница, сейчас заинтересованы сесть. Сегодня подписали не только растительные масла, но и пшеница, но и мясо, но и птица. Все это пойдет, означает, что есть рынок для наших сельхозтоваров, наши сельскохозяйственные фермеры будут работать, производить продукцию, продавать, получать деньги. Елбасының Қытайға жасаған сапарын әлемдік бұқаралық ақпарат құралдары қызу талқылауда. Мәселен, Латин Американы Геральд Трибюн басылымы Нұрсұлтан Назарбаевтың Шанхай ынтымақтастық ұйымына мүше мемлекеттер басшыларының кеңейтілген құрамдағы отырысында көтерген бастамаларына тоқталған. Шетелдік бақ Қазақстан президенті Нұрсұлтан Назарбаев Бейжің-Берлин жоғары жылдамдықтағы темір жол желісі сияқты халықаралық байланыс жобаларын іске асырудың тиімділігін атап өтті дей келе, елбасының бастама Шанхай ынтымақтастық ұйымы мен Еуропалық одақ арасында тығыз байланыс орнатуға негіз бола алады деген сөздерін келтіреді. Сондай-ақ мақалада Нұрсұлтан Назарбаев қаржылық мәселелері бойынша ынтымақтастықты кеңейтуді ұсынды делінген. Қытай тілшілері Шанхай ынтымақтастық ұйымы саммитінде қабылданған Циндао декларациясына назар аударып отыр. CGTN телеарнасының хабарлауынша, Қазақстан, Ресей, Қытай, Қырғызстан, Тәжікстан, Өзбекстан, Үндістан және Пәкістан мемлекеттері терроризм мен есірткі тасымалы және қоршаған ортаның ластануымен күреске қатысты серіктестікті нығайтуға келісті. АҚШ президенті Дональд Трамп пен Солтүстік Корея басшысы Ким Чен Ын ертең болатын саммитте екі ел арасындағы қарым-қатынас, Корей түбегіндегі бейбітшілік және аймақты ядролық қарудан азат ету мәселесін талқылайды. Бұл туралы Солтүстік Кореяның ақпарат агенттігі хабарлады. Екі ел басшылары Сингапурге кеше барды. Ақ үй өкілінің айтуынша, егер жүздесу жемісті болса, АҚШ Солтүстік Кореяда өз елшілігін ашады. Саудада шекара болмағанымен тәртіп бар. Бүгін осындай бастамамен Еуразиялық экономикалық комиссияның қоғамдық қабылдауы өтті. Оған 10 шақты кәсіпорынның жетекшілері мен Еуразиялық экономикалық одақтың мүшелері қатысты. Жиналғандар бәсекелестік бизнестегі басты қағида, сондықтан оған шектеу қойғандар жазаланады деді. Жалпы жыл басынан бері 12 кәсіпорынның заң бұзушылығы тіркелген. Оның 4-теуі қазақстандық екен. Енді қабылдаудағы әр кәсіпкер өз құқығын қорғаумен қатар тиісті ақпарат ала алады. Мұндай шара елімізде алғаш рет өткізіліп отыр. Келесі қоғамдық қабылдау Қырғызстанда өтеді деп жоспарланған.
Цель нашего мероприятия это... Біздің мақсатымыз кәсіпкерлерге түсіндірме жұмыстарын жүргізу, яғни оларды білуге тиісті ақпаратпен қамтамасыз ету. Бүгінде елімізде бизнес дамып, Еуразиялық экономикалық одақ елдерімен тауар айналымы күннен күнге артып келеді. Сондықтан бәсекелестіктің ережелерін білумен қатар сақтау маңызды. Соған қарамастан заң бұзған кәсіпорындар бар. Енді бүгін оның алдын алу мен ережелерін түсіндіреміз. Бизнесті дамыту мен сервисті жақсартуға енді облыс кәсіпкерлеріне шетелдік сарапшылар көмектесуде. Жыл басында өңірде аға сеньорлар жобасы бастау алып, осының арқасында 20 таңдаулы маман өздерінің біліктілігімен бөліскен болатын. Олар әртүрлі салада қызмет көрсетудің түрлі жолдарын іскер топ мүшелеріне түсіндірді. Мәселен, Түркиядан келген сарапшы маман Нурия Оран Афшар қонақ үй қызметінің қыр-сырын жетік меңгерген. Шетелдік маман әуелі демалыс орнының жұмысымен толық танысып, кемшіліктерді анықтаған. Енді осы кемшіліктер бойынша қонағы бизнесін жақсарту ісі қолға алынды. Бұл демалушылар үшін аса қажет дейді сала мамандары. Былтыр бізге осы аталған бағдарлама бойынша 30 шақты шетелден жаңа маман тартылса, биылға біз жоспар кем дегенде 50 шақты мекемеге шетелден жаңағы маманды тарту болып табылады. Бұл жерде енді айтып кету керек, бұл бағдарламаның жаңағы артықшылығы, кәсіпорын тек қана жаңа күнделікті тұратын жерімен тамағын берсе болды, қалған жаңағы жол ақысы, сонымен қатар визалық қолдау оның барлығы бағдарлама аясында төленеді. Арал ауданы Шижаға елді мекендегі қайта жаңғыртылған таза су желісі пайдалануға берілді. Ауылдықтарды сапалы сумен қамту мәселесі көп жылдан бері өзекті болып келді. Жоба Нұрлы жол бағдарламасы аясында жүзеге асты. 3000-ға жуық халқы бар ауылға 43 шақырымнан астам құбыр жүргізіліп, су сорғы станциясы кеңейтілді. Ауыз су әр үйге кіріп есептеу құрылғылары орнатылған. Айта кетейік, өткен жылы Арал ауданындағы 7 елді мекен орталықтандырылған су жүйесіне қосылған болатын. Осылайша Қызылорда облысында таза ауыз сумен қамту көрсеткіші 97%-ға жетті. Оған дейін суды тасып ішкен болатынбыз, арнайы жаңаға су таситын машиналармен үйге дейін суды әкеліп, ту құдықтан шелекпен тасып осы кезге дейін солай ауыз суды солай қолданып келген болатынбыз. Енді қазір тұрғындарға өте жақсылық қуаныш әкеліп жатыр. Қазіргі таңда үйімізге су кіріп тұрғаннан кейін емін-еркін қолданып жатырмыз. Балқаш көлінде көп кешікпей қара балық көбейеді. Халық арасында Балқаш маринкасы деген атпен әйгілі балықтың бұл түрі өткен ғасырдың 80-ші жылдары көлден жоғалып кеткен. Қазір тек Тоқырауын өзенінде ғана бар, бірақ ол тым ұсақ дейді мамандар. Ал көлді мекендейтін қара балық ірі келеді, тұқы-тұқымдасына жатады, әрі еті де майлы екен. Тіпті қиын қыстау жылдары ата-бабаларымыз балықтың осы түрін кептіріп пеш жаққан көрінеді. Қазір Балқаш қаласындағы балық шаруашылығы ғылыми институтының мамандары қызыл кітапқа енген осынау қара балықты қайтару жобасын қолға алды. Бұл оңдаған жылдарға созылуы мүмкін дейді олар. Біз Тоқырауын өзенінен балықтың аналығын алып, оны қолдан ұрықтандыру арқылы қара балықтың ірі тұқымын қайта жаңғыртсақ дейміз. Ол үшін Балқаш жанынан арнайы тоған жасап, сонда өсіріп кейін көлге жібермек ойымыз бар. Қазір бұл жұмысты жүзеге асыру үшін қаржы көздерін іздеп жатырмыз. Елорданың 20 жылдық мерейтойына 20 түрлі байқау жарияланды. Соның бірі Астананың 20 қыраты әуесқой фотографтардың сайысы. Оған қатысушылар алдын ала берілген тақырып бойынша бас қаланың көрнекті орындары мен сәулеттік нысандарын өз туындылары арқылы көрсету керек. Суреттерді арнайы сарапшылар тобы бағалап, жеңімпаздарды анықтайды. Үздік деп танылғандары 100 000 теңге сыйақыға ие болады. Айта кетейік, Елорда мерейтойына арналған фотографтар байқауы биыл 3-ші рет өткізілді. Алдағы шілде айына дейін тағы оны ұйымдастырылады. Бұл сайыста біз қаланы түрлі қырынан көрсеткіміз келді. Ереже бойынша тақырып инстамит басталмастан бір апта бұрын жарияланады. Ал тіркелі оған 2 күн қалғанда аяқталады. Байқау шарттарының бірі суреттерді арнайы хэштег пен Инстаграм желісінде жариялау керек. Қазақстандық құрама мүмкіндігі шектеулі жандарға арналған жүзуден әлем кубогында табысты өнер көрсетті. 4 күнге созылған додада жерлестеріміз әлемнің 47 елінен келген үздік спортшылармен бақ сынасты. Нәтижесінде жоғары деңгейде өнер көрсетіп, құрама жалпы есепте 37 медальға ие болды. Ал әлем чемпиондары Зүлфия Габидуллина және Наталья Звягинцева өз қарсыластарын жеңіп ерекше көзге түсті. Сарапшылар бұл көрсеткішті спорт әлеміндегі жоғары жетістік деп отыр.
своем классе, да, я занял первое место. Бірінші орынды елендім, бірақ орта есепте үздік болғым келген еді. Енді жетістікке жету үшін ары қарай жұмыс істеуім керек. Еліміздің спортшылары өте жас. Олардың жеңіске деген талпынысы басында байқалған болатын. Жарыс өте жақсы өтті. Біздің спортшылар өте жоғары нәтиже көрсетті. Мен олармен өте мақтан тұтам, қуаныштымын. Барлық жоспарымызды түгелде орындады. Алғашқы өздерінің көрсеткіштерін жаңартып атыр. Әзірге ақпараттар легі осындай. Жаңалықтарды хабар.кз сайтынан да көре аласыздар. Амандықта жүздескенше.